Сәлемді көрермен. Шахарымыздың рухани айнасы, мәдениет жаңалықтарын бірге тамашалайық. Қазақ мультфильмі 40 сериялы ертегілер жинағымен толықты. Отандық қолөнершілер бас қосты. Елі дала көрмесі көрерменін қарсы алды. Кішкентай көрермендерімізге жағымды жаңалық бар. Қазақ мультфильмі үшді форматта түсірілген 40 сериялы ертегілер жинағымен толықты. Әрғайсы 10 минуттан тұратын шығарма қарадымалақтардың білім көкжиегін кеңейтіп, халықтың салт дәстүрмен таныстыратын таптырмас тәрбиелік құрал екен. Тыңнан түрен салған жаңа туындымен бірге танысайық. Шетелдің Бэтмен мен Бентенін үлгі тұтып, өзге ұлттың мағынасыз мультфильмдермен тәрбиеленген қазақ бүлдіршіндерінің ертеңгі күніне алаңдаған ел ағалары игі бастаманы қолға алды. Жас ұрпаққа отандық телеэкран арқылы қазақы дүние көрсетуді мақсат етіп, балаларға арнап ауыз әдебиетінің үлгісімен жасалған мультфильмдер жинағын таныстырды. Азия Анимейшн анимациялық студиясында дайындалған жинаққа қазақ халық ертегілерінің желісі бойынша түсірілген 40 сериялы мультфильм. Тоқта! Әр бөлігі 10 минуттан тұратын топтамада тапқыр қойшы, ғажап құс, бай мен тәуіпсінді көптеген қазақ ертегілерінің жауһарлары бар. Мультфильмнен көрермендер бағзыдан белгілі хас батырды, ел тізгінін ұстаған ұлы хан мен шық бермес шығайбайларды да кездестіре алады. Түрлі кейіпкерлер галереясы бүлдіршіндерге жақсылық пен жамандықтың, зұлымдық пен ізгіліктің аражігін айыруға сеп. Сондай ақ заманауи технологияның соңғы жетістіктерімен жасалған туынды арқылы балалардың тілге деген қызығушылығын арттыруға болады дейді жоба жетекшілері. Сказки это архаичные, да? Ертегі бұл көне архаикалық шығарма ғой. Ондағы адамдар мүлдем басқаша өмір сүрді, және олардың таным түсініктері де өзгеше болды. Ал біз ертегілерді дәл сол қалпында көрерменге көрсете алмаймыз. Сондықтан оны қазіргі балалардың қабылдауына сәйкестеп өзгертуге тура келді. Ұлттық құндылықтарымызды насихаттап, балаларға рухани нәр беретін бұл жинаққа көпшілікке кеңінен таныс 85 сериалы Алдар Көсенің көңілді оқиғалары мультфильмі, әлем халықтары ертегілерінің желісі бойынша түсірілген елу слайд-шоу ертегі және бізді қоршаған әлем атты мың сөзді қамтыған орысша қазақша суретті аудио сөздік енгізілген. Бұл нендей қажеттіліктен туды дегенде, біз көбіне осы мектеп жасына дейінгі мекемелердің, тәрбиелеу мекемелеріні осы оқу әдістемелік кешенін толықтыру мақсатында. Олар оқи алмайды әрине кітапта, сондықтан оларға қажеттісі бүгінгі күннің талабы ол сапалы анимация. Мемлекеттік тапсырыспен жасалған жоба ең әуелі қаланың барлық балабақшаларына таратылып, кейін отандық телеарналардан көрсетілмек. Алдар Көсе арқылы анимация жасаудың барлық қырсырын меңгерген ағайынды Краустар енді Алпамыс, Ер Тарғын, Қобыланды Батыр мен Қыз Жібек жырының желісі бойынша анимациялық фильм жасамақ. Тіпті алдағы уақытта төл ертегі негізінде компьютерлік ойында жарық көретін болады дейді. Біз байып пен эпостық жанрдағы туындыларға көшіп жатырмыз. Бұған дейін Алдар Көсе еді. Кейін мына қазақ ертегілерін бітірдік. Енді өте қызық болашағы бар ерекше жанр эпосқа көшіп жатырмыз. Ол да бүлдіршіндерге арналған бірден бір жоба болып табылады. Да, и теперь... Жиын барысында балабақшаларға арналған сиқырлы қалам интерактивті оқу әдістемелік құрал да таныстырылды. Елімізде тұңғыш рет қолданысқа енгізілген жаңа бағыттағы инновациялық тіл үйрету құралы қазақ және ағылшын тілін үйренуге таптырмас үлгі болмақ. Еліміздің қолөнершілер одағы өз қызметінің алғашқы жылын қорытындылады. Осыған орай шығармашылық ұжым көрермен назарына отандық шеберлердің ең үздік жұмыстарын ұсынды. Сондай ақ қолөнер шеберлерінің арасында дәстүрлі түрде өтетін шебер 5-ші байқауының жұмысын ашық деп жариялап, қатысушылардың өтініштерін қабылдауды бастады. Ұлттық қолөнерімізді ұлықтап, еліміздің әр түкпіріндегі осы сала шеберлерін бір шаңырақ астына біріктіру мақсатында құрылған Қазақстан қолөнершілер одағының құрылғанына бір жыл болды. Шығармашыл ұжым қолөнершілер қызметінің жыл бойына атқарған жұмыстарын қорытындылап, жиылған жұрт назарына шеберлердің ең үздік жұмыстарын ұсынды. Сонымен қатар ұйымдастырушылар отандық қолөнершілер мен ісмерлерден шебер 2013 республикалық байқауына қатысуға өтініш қабылдау жұмыстары басталып кеткендігін де хабарлады. Қазір Қазақстанда мақтанышпен айтуға болады, мықты-мықты шеберлер бар, сапасы халықаралық деңгейге сай деп. Соған қарап, айтып кеткендегідей, жастарымыз қарап, ынталанып қатысып жатыр. Ол деген соның ішінде киіз басу да бар, ағаш жону ойы бар, күміспен жұмыс істеу, зергерлік бұйымдар да бар.
Шара барысында шебер 4-ші республикалық байқауының жеңімпаздары өздерінің бүкіл әлемдік қолөнершілер кеңесінің бас ассамблеясында алған әсерлерімен бөлісті. Бүтін әлемге қазақ қолданбалы өнер шеберлерінің үздік туындыларын таныстырып, шетел шеберлерімен тәжірибе алмасқанын тілге тиек етті. Байқаудың жастарындар номинациясы бойынша былтырғы жылғы жеңімпазы Алмас Мұқажанов қолөнерді жанына жастайынан жалау етіпті. Еліміздің белгілі зергері, әкесі Аман Мұқажановтың ізін жалғастырған қолөнерші өз шеберлігін шыңдаудан еш жалыққан емес. Байқауға ұсынған қыз-келіншектерге арналған көздің жауын аларлық туындысы қарапайым жер жаңғақтан жасалыпты. Жұмысты аяқтау үшін небары 2 апта уақыт кетті дейді. Бұл өнерді мен тастамаймын. Өмір бойы менімен бірге жүреді, жасаймын. Құдай қаласа, алдағы келер шыққан шебер 2013-ке дайындықтамыз, қазір дайындалып жатырмыз. Еліміздің қолөнершілер бұйымдарының ішкі және халықаралық нарықтағы бәсекеге қабілеттілігін арттыру және қолөнер бұйымдары өндірісін қолдау, сондай-ақ қоғамға қолөнер шеберлерінің жетістіктері туралы ақпарат беруді көксейтін шебер байқауының маңызы зор. Аталмыш шара аясында шеберлер бір-бірінің жұмыстарын бағалайды. Тіпті өзара шығармашылық байланыс орнатып, шабыттарын шыңдар анық. Айта кетсек, шебер 2013 байқауына қатысуға ниет білдірушілерден өтініш 1 наурызға дейін қабылданады, ал іріктеуден өткен жеңімпаздар маусым айында белгілі болады. Қаламызда көрнекті қылғалам шебері Серік Тайнов пен Гүлнар Сүйімбаеваның Келі дала атты көрмесі ашылды. Серік салған суретте қарапайым ауыл адамдарының тыныс тіршілігі, күнделікті өмір шындығы шынайы бейнеленсе, Гүлнардың туындылары модерн манеріне жақын екен. Қос суретшінің сырлы суреттерін бірге тамашалайық. Қазақ бейнелеу өнерінде өзіндік орнын алып, қазіргі сурет өнеріне тың туындыларын қосып жүрген ерлі-зайыпты суретшілердің шығармашылығында бүгін айтулы күн. Жеке дара көрме өткізуге құмар қос суретші бірлесіп шығармашылығынан есеп берді. Киелі дала деген атпен ашылған көрмеге қылқалам шеберлерінің 40-тан астам туындылары қойылған. Мысалы, орманда тұрған адамдар, орманды сезінеді, теңіздің жағасына туған адамдар теңізді жақсы көреді. Біз сол далада туған соң бір даланы осылай сезінеміз. Даланың адамдары сондай цветті композициялар сондай нәрсе. Сон киелі дала деп аталады. Экспозицияға қойылған шығармалар әр алуан. Реалист суретші Серіктің туындыларында қарапайым ауыл адамдарының тынысы, күнделікті өмірдің шындығы өзгеше бояумен өрілген. Суретші қазақ халқының дүниетанымы қоршаған ортамен тығыз байланысты болғандықтан әсіресе табиғатқа көп көңіл бөледі екен. Оның желді күн, бұлтты таң, ауылдағы таң атты жұмыстарынан табиғаттың сан мәрте құбылуымен жердің көркемдігін жеткізуге деген талпынысты анық аңғаруға болады. Бала шақта бір көрген, есте қалған бір жақсы әсерлер, жаңа талада көрген немесе мысалында жаңағы атамның өтірік әңгімелері деген мысал картиналар, сол атаның әңгімелері мысалы, соны бір даладағы жаңа елестер арқылы, сюрреалистік бір тәсілдер арқылы көрсетемін жаңа. Көбінде мен сол табиғат аясында жүрген адамдар, табиғатпен адам байланысы сондай нәрседе. Серік Тайнов шығармалары арқылы жарық пен көлеңкенің градиациясын жеткізуге тырысса, Гүлнардың салған суреттері модерн мәнеріне бір табан жақын екен. Оның туындыларында қазақ қыздары мен батырларының бейнелері аллегориялық тәсілмен бейнеленген. Қылқалам шеберінің қолтаңбасына көздің жауын аларлық ашық жарқын түстер, жазықтықта бейнелеу тәсілі және пішіндердің сәнді, сызықтардың мәнерлі болуы тән. Құрақ көрпеде қиюластырып салынған суретші жұмыстары өте декоративті. Тіпті кейде ою-өрнектермен әшекеленіп бейнеленеді. Хотя они и муж и жена. Ерлі зайыптылар арасында көп жағдайда бір-біріне ұқсастық болады ғой. Бірақ олардың жұмыс жасау мәнері екі түрлі. Гүлнардың туындылары түрлі түсті шешімдерге толы. Және ол қандай сурет салмасын, қазақтың сәндік қолданбалы туындыларына ұқсайды. Ал Серіктің шығармаларында 5-6 стиль тоғысып жатады. Әр әуен өз аспабында орындалады ғой. Сол сияқты Серікте бейнелеу мәнерін өзінің толғандырған тақырыпқа сәйкестейді. Яғни өзгеше стильде жұмыс жасайды. Суреттің тілі тілсіз тіл. Бұл түсінік әсіресе қос суретшінің көзқарасына тән. Өнер жолында екі бөлек бағытта жұмыс жасаса да, қос суретші бір-бірінің жұмыстарынан шабыттарын шыңдап, қазақ бейнелеу өнер жолында тынбай еңбектенетіндерін алға тартты. Бүгінгі әңгімеміз осымен тәмам. Ал хабарымыздың кезекті санын сенбі күні жіберіп алмаңыздар. Сөз соңында түсірілімге қолдау көрсеткен Витамин мейрамханасының ұжымына алғысымызды білдіреміз.